Енді қазір көп айтылатын пікірлердің бірі, барлық жерде әншілер. Жүргізуші болып та әншілер жүреді, кинода да актер болып әншілер жүреді. Негізі, әркім өзінің жұмысын жасау керек қой. Сіздер өздеріңіздің жұмыстарыңыз жасайтын болсаңыздар, қандай қызметте олар едіңіздер? Қандай мамандықта бітірдіңіздер? Енді мен өзім оңтүстік болғаннан кейін мен 7 жыл скрипка білімінде өнер алдым, білім алдым. Қазіргі мамандығым эстрадалық ән салу мұғалімі. Енді иншалла бір 40-қа 50-ге келген кезде немерелерімді алып, бала-шағаларымды бағып, мүмкін вокалдан сабақ беру мүмкін. Бірақ енді өзімнің мамандығымды былай-былай өзгертем деп ойламаймын, арасында киноға түскенім болмаса. Жүргенов өнер академиясын тәмамдадым. Жалпы мамандығым эстрада әншісі. Одан бөлек сабақ беріп жүрген жайым бар, оқушылар тәрбиелеп, өзімнің артымнан еріп келе жатқан сіңілдерім бар, соларға тәлім беріп жатқан жайым бар. Сондықтан да мен енді шыны керек актерлық, болмаса жүргізушілік деген, енді бір өнерде жүргеннен кейін оның ешқандай өз басым қарсылығым жоқ. Иә, көбінесе қазіргі уақытта айтып жатыр ғой, негізі Төреғалидің сөзіне қосылым келіп тұр. Жаңағы жас балалар, жаңағы білімін тәмамдаған балалар көбінесе блогер болып кетеді, немесе басқа да бір жаңағы бір нәрсені инстаграмнан жара салам, инстаграм желісін өзімді көрсете салам деп өзінің мамандығын тастай салады. Бірақ менің өзімнің ойым қазіргі уақытта әр адам, әр жастайынан бастап керек, қазіргі халыққа керек бір мамандыққа тәрбиелеген, дайындаған жөн деп ойлаймын. Тек қана әнші болу мақсатта емес, жұлдыз боламын деген мақсатта емес, дәрігер, мұғалім, мысалы, ұшқыш көп қой. Енді білмеймін, енді өзімнің балаларым өсіп келе жатқаннан кейін, енді иншалла бір жақсы бір мамандыққа беремін деп ойлаймын. Бір үйде бір әнші жететін шығар, аналар әнші. Өте жақсы пікірде екенсіздер. Жазылбек Қуанышбаев атамыз социалистік еңбек ері атағын алайын деп тұрған кезде үш ауыз сөз айтқан екен. Ақындар қаламына ие болсын, шопандар қамшысына, диқан кетпеніне деген сияқты біздің елбасымыздың да сөзі бар. Әркім өз ісімен айналысын дегендей. Енді біріміз киноға түсіп, біріміз бағдарлама жүргізіп кетсек, тағы біріміз боксқа қатысып, біріміз күресіп, өзіміздің әндерімізді жазуды, хит жазуды ұмыт кетпейік.